Қазақстан тарихындағы соңғы ширек ғасырды елбасы мен ауызбіршілігі жарасқан қазақ елінің жаңарған демократиялық мемлекетті қалыптастырудағы өркендеу жолы деп бағалаған ресейліктер Қазақстанды тәуелсіздік мерекесімен құттықтады. Казахстан существует многие-многие, так сказать, века и тысячелетия. Қазіргі Қазақстанның пайда болғанына ғасырлар, тіпті мыңжылдықтар өткенін жасыра алмаймыз. Тек осы күнге дейінгі түрлі кезеңдерде мемлекеттің құрылымы ғана өзгеріп отырған. Ал 25 жыл бұрын қазақ елі тағдырын өз қолына алып, азат ел болды. Ол өте қиын әрі күрделі кезең болатын. Нұрсұлтан Әбішұлының сол жылдар туралы жазған естеліктерін оқыған кезде, тәуелділіктен құтылған елдің жағдайын қайтадан аяққа тұрғызу қаншалықты қиын болғанын ұғасың. Сондықтан тәуелсіздік дегеніміз үлкен жауапкершілік. Сіздерді тәуелсіздік мерекесімен құттықтаймын.